Ауылға жол салу дамуға серпін беретін жұмыс. Биыл Ақжайық ауданында 50 шақырымдай кіреберіс жолдар жөнделмек. Бұл тізімде Жайық, Ілбішен, Алғабас, Жаңабұлақ ауылдары бар. Күні бүгін республикалық бюджеттен бөлінген қаражат есебінен Жаңабұлақ ауылының 4,3, Алғабас ауылының 37 шақырым жолдың жөндеу жұмыстары басталып та кетті. Округімізде 4 елді мекеніміз бар. Алғабас орталығымен 5-ші болып есептелінеді. Биылғы жылы әлемдік пандемияға байланысты қиын да болса да жыл болғанмен Алғабас үшін табысты жыл болып есептелінеді. Себебі жаңағы 36 километр жолымыз өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл енді халықтың арманы еді ғой. Сол іске асып жатыр. Оған қуаныштымыз. Және жаңа 4 елді мекенімізге көгілдір газ жүргізіліп жатыр. 2017 жылы жаңағы жоғары қысымы басталып, биыл сол мәресіне жетіп жатыр. Және өздеріңіз көргендей, Алғабас мектебінің өзімде осы мектепте оқыған болатынмын. Күрделі жөндеу өтіп, балалардың жаңа сапалы білім алуға мүмкіндік алып жатыр. Үкіметтің саясаты Қазақстан Республикасының әр аймағында бірдей жүріп жатыр дегенге себеп болды деген. Шындығын айтқанда. Енді мына жолымызды жаңағы Жайық құрылыс мекемесі бастап кетті. Осы тамыз айында бастады. Енді бұл келесі жылы сәтін салса аяқталу керек. Жалпы халықтың көңілге жаман емес қазіргі таңда. Себебі мынандай жұмыстар атқарылып жатқанда халық риза. Іргесі 1963 жылы Алғабас қой өсіру кеңшары ретінде қаланып, 1993 жылға дейін Верхний Вологин селосы аталып келген Алғабас ауылдық округіне Қарағай, Бесоба, Тоған, Жаңажол, Тегісжол елді мекендері қарайды. Ауылдық жер болғасын азын-аулақ әлеуметтік нысандарда қызмет жасайды. Жалпы халықтың көпшілігі мал шаруашылығымен айналысуда. Бізде мал шаруашылығына қолайлы елді мекен округ болғасын, 8600-дің үстінде ірі қарамыз бар, 31,500 қойымыз бар, 3,500 жылқымыз бар, 23 түйеміз бар. Жұмыспен қамту жол картасының шеңберінде, мысалы жаңағы айтқанымыз мектеп күрделі жөндеуіне 84 адам жолданды. Мына елді мекендерге көгілдір газ жүргізуге 12 адам жолданды. Сосын және мына жол құрылысына ол жаңағы 10 адам жұмылдырылды. Оның сыртында жаңағы жол картасымен емес, жаңағы тікелей жаңағы сол мекеме арқылы кірген азаматтарымыз да бар. Қазіргі таңда мемлекеттік бағдарламалар бар. Жаңағы еңбек бағдарламасы, соның аясында 7 ауылымыздың тұрғыны қайтарымсыз грантқа ие болды. 2 тұрғынымыз несие алып өз ісін кеңейтіп жатыр. Жаңағы грант алып күні кеше жаңағы тігін шеберханасын ашып, оны жұмыстанып жатыр. Ауылымызда нұғбайхана жұмыс жасап жатыр. Жаңағы 4 дүкеніміз бар. Жаңағы барлық керек заттар Орал қаласынан тасымалданады. Бұрын халықтың Орал қаласына жаңа көшу көп болатын. Қазір керісінше жаңағы облыс орталығынан келіп, жаңа мұнда шаруашылық ашып, осында көшіп келіп үй салып жатқандар да бар ауылымызда. Бұрынғыдай көшіп кету деген тоқталды. Керісінше жаңа елді мекендерімізге жаңа жер сұрап үй салам деп отырғандар сұраныс көп. Ауылдағы өмір қаладағыдан кем болмауы тиіс. Мұндағы жұртшылыққа да орталықтандырылған су жүйесі, тегіс жол сияқты игіліктер қажет. Қарапайым ауыл биыл үлкен бір құрылыс алаңына айналған. Жолдарға асфальт төселіп, мектеп күрделі жөндеуден өткен. Бұл мектепте негізінен 624 оқушыға негізделіп салынған. Сол 1984 жылдан бері бұл мектеп жөндеп көрілмеген. Енді биыл жаңағы жол картасы аясы негізінде 2020-2021 жылға жаңағы Батыс Строй Инвест компаниясының жаңағы мамыр айында бастаған болатын, мамыр айының ортасында. Сол енді бүгінгі таңда осы жөндеу жұмысы аяқтала келді. Енді бұл жөндеу жұмысының аяқталуын жаңағы ата-аналар да, оқушылар да, менің әріптестерім де асыға күтудемін.
Алғабас оқу ордасының салынғанына 40 жылға жуық уақыт өткен. Бүгінде көне ғимараттың келбеті өзгеріп, ажары артқан. Себебі мектепте мамыр айынан бастап 6 айға жоспарланған күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Біздің жаңағы бірінші қабатта жаңағы бастауыш сынып орналасқан және еңбек кабинеттері орналасқан. Енді қазір көріп отырсыздар жаңағы ремонттың қалай жүргізіліп жатқаны. Әрі жарық, әрі кең қазір деген. Яғни есік терезе, еден барлығы жаңадан салынып, жаңағы ауыстырылды. Енді балаларға қазіргі таңда оқуға білімнің барлық жағдай жасалды деп айтсам, қателеспеймін. Бұл біздің жаңа физика кабинетімізді жаңағы жоспарланып отыр. Жаңа мебельдер жартылай кірілді. Осы секілді бізде жаңа химия кабинеті, биология кабинеті, информатика кабинеті заманауи тұрғыда жаңағы жабдықталған. Балалардың білім алуына толықтай мүмкіндігі бар. Бүгінгі таңда біздің ауылымызда мамандық тапшылығы жоқ деп айтуға болады. Себебі қазіргі таңда барлық мамандар жеткілікті. Енді мектебімізге тағы да айтып кетейін деген мүмкіндіктің бірі қазір интернет желісі. 4G интернет желісі қосылып жатыр. Бұл да болса жаңағы мұғалімдердің жаңағы жұмыс істеуіне, еркін оқушылардың кең білімін алуына тереңірек жаңағы мүмкіндік береді деген ойдамыз. Бүгінде білім беру мекемесінде барлығы 291 оқушы білім алады. Алайда оқу ордасы 624 шәкірт тәрбиелеуге шақталған. Сондай-ақ шалғай елді мекендерде тұратын балалардың жатақханада жатып алаңсыз оқуына да жағдай жасалған. Бұл мектебіміз қазір заманауи тұрғыда жабдықталған. Химия кабинетіміз, физика, информатика кабинеттеріміз бар. Енді білім беруге барлық жағдай жасалынған қазір заманауи тұрғыда. Енді оқушыларымызға біздің мұғалімдерімізден жаңағы үлкен міндет ол қазіргі заманға сай жаңағы терең білім беру. Осы мақсатта біздер жұмыстанамыз, жаңағы балаларымызға жақсы білім береміз деген ниеттеміз. Биылғы оқу жылын 1-4 сынып аралығында жаңағы ата-аналардың өздерінің келісімімен кезекші сынып дегенді ұйымдастырдық. Яғни 1-4 сынып оқушылары кезекші сыныпта біздің жаңағы мәдениет үйінде қазіргі оқыды. Енді себебі қазіргі мектеп көріп отырсыз, мектебіміз күрделі жөндеуден өткізіліп жатқанына байланысты. Әлеуметтік маңызы бар нысанның әрін кіргізуге 530 миллион теңге қаражат жұмсалған. Ол ақшаға мектептің жылыту жүйесін жаңартып, кәрізі мен шатырын, есік терезелерін алмастырған. Сондай-ақ оқу ордасына бұрын соңды болмаған заманауи құрал жабдықтар алынған. Балалардың заман талабына сай жаңа мектепте оқитынына үлкендер қауымы да дән риза. Үлкен ауыл 2000-ға жақын халық тұрады. Ал біздің мынау школымыз дейтін көптен ремонт көрмеген. Ал мына биыл ремонт көріп, жасап, мына бітіруге қалды. Біздің ұрпақтардың Алғабас ауылының ұрпақтардың қуанышында шек жоқ қазір. Ертең жаңа мектепке оқиды. Ал енді біздің ең арман 7 жылдан бері күтіп жатқан арманымыз жол еді. Ал енді мынау жол дейтінді биыл бастап істеп жатыр. Алла қосса, амандық болса, келесі жылы бітіретін. Балар жолды көріп жатсыздар ғой енді өздерің енді. Өркендеуге қадам басқан өңірлердің бірі Жаңабұлақ ауылы да жылдан жылға көркейіп, көріктеніп келеді. Малға да, жанға да жайлы бұл қоныстың адамдары ауыл тазалығы мен реттілігін сақтауға күш салуда. Ауылдық ағайын елді мекенді абаттандыру, көркейтіп көгалдандыру, тал егу шараларына жұмылып, игілікті істердің сапалы атқарылуына өз күш мүмкіндіктерін барынша тиімді пайдалануға тырысуда. Ауыл күннен күнге жақсарып көркейіп келатыр. Оны жаңа өздеріңіз де көрдіңіздер. Ең басты мынау халықтың көптен бергі ойында жүрген арманы мынау жол болатын. Жолда жөнделіп, мінекей салынып, қазір 4 көше асфальт төселіп жатыр. Бұған біздер халықтар өте қуаныштымыз. Енді сонымен бірге ауылдың әлеуметтік жағдайы күннен күнге жақсаруда. Қазір жаңағы суымыз бар, газымыз бар, жарығымыз бар. Биыл жазда ауылға техникалық су жіберілді. Бұның өзі ауыл тұрғындары үшін өте үлкен көмек болды. Бау-бақша өсіруге, гүл өсіруге, тағы басқа ауыл техникалық суларды пайдалануға. Енді және бір көптен жаңағы көкейтесті мәселенің біреуі мынау жаңағы даңқ саябағы еді. Осыны бір күрделі жөндеу күтіп тұрады еді. Сондықтан биыл бұл да жаңағы мінекей
жөнделіп жатыр, біте келді. Бұл енді кешегі Ұлы Отан соғысында қаза болған жерлестерімізге арнап ашылған ескерткіш. Бұл ұлы жеңістің 40 жылдығына арнап ашылған болатын еді. Сонан бері жөндеу көрмеген еді. Мінекей осы қазір жөндеуден өтіп, пайдалануға берілгелі отыр. Бұның негізі көп көмек тигізген жаңағы Қабанов Асқар Дабысқалиұлы деген ауылымыздың азаматы. Осының қоршауына үлкен көп көмек тигізді. Мынау төселген плиталарға алып беруге көп қаржылай көмек көрсетті. Ол жігіттің ауылға деген жанашырлығы өте жоғары. Жаңа өздерің көрдіңдер, мынау мәйітке баратын жолды түзеп берді. Енді мінекей ауылымыздағы жаңағы мектеп, жаңа амбулатория, оның қасымда тұрған мәдениет үйі 2017 жылы күрделі жөндеуден өтті. Жалпы енді ауылдың жағдайы қазіргі уақытта ауылда тұрам деген адамға өте ыңғайлы, өте қолайлы. Біздер ауыл ардагерлері, ақсақалдары осындай істерге қуанып, жастарға көп-көп рахметімізді айтамыз. Соңғы жылдары ауылда біраз мәселелер біртіндеп шешімін тапқан. Ауылішілік жолдар жасалып, орталықты тас жолмен байланыстыратын жолда салынып біткен. Жаңабұлақ ауылдық округі аудан орталығынан 18 шақырым жерде орналасқан. Ауыл халқы бүгінгі күнге 1074 адам. Оның ішінде шаруа қожалығы 69, 10 кәсіпкер бар. Ауыл толықтай ауыз суменен, газбенен, жарықпенен түгелдей қамтылған. Енді биылғы бір қуанышты жағдайымыз ауылымыздың орталығына шейін тас жол салынып, және қосымша 4 көшеміз асфальтталды. 80-ші жылдары Радник Новый колхозы болған уақытта тас жол салынған еді. Ол енді бір 10-15 жылдан кейін тозды, содан кейін ремонт ештеңе жүрген жоқ. Мынау қатынасқа өте қиын болды. Әсіресе қыс мезгілінде, мынау күзде, көктемде, жауын-шашын мезгілінде өте қиын болды. Содан кейін осы 10 жылдың үстінде олар республикалық бюджетке қаржы сұрап, жол салып беруін сұрап өтініштер болды. Енді сол биыл орындар деп есептейміз. Республикалық бюджеттен 440 миллион ақша бөлініп, мынау жауапкершілігі шектеулі серіктестік ТВО серіктестігі салып беріп жатыр тас жолды. Әлі бір 400 метрде жері бар, асфальттайтын. Соған тақап қойды. Енді осы айдың аяғына шейін толық бітіретін болар. Енді үлкен қажетті мәселелер жоқ деп есептейміз. Енді мынау ауылға тұрақтанып қалды. Қазіргі уақытта мал басының өсуіне байланысты, мынау шаруашылықтардың үлкеюіне байланысты, өркендеуіне байланысты, мынау жайылым мәселесі кішкене қиындап жатыр. Ол мәселемен де қазір айналысып жатырмыз. Мынау жақын жерге орналасқан ауыл шаруа қожалықтарын ауылдан 20-25 шақырым қашық жерден орын беріп ауыстыру мәселесін ойластырып жатырмыз. Бос жатқан жер жоқ, себебі шаруа қожалықтары түгелдей алып бәрі де. Енді жалпы мал шаруашылығымен айналысқан барлық жерде қамтылған. Бос жер жоқ біздерде. Енді мынау су мәселесіне байланысты, енді жайылым өз алдында, онымен бірге жылдан жылға су, мал суару мәселесі де қиындап бара жатыр. Мына енді жайықтың тартылуына байланысты, Көшім каналының тартылуына байланысты қазіргі кезде каналдарда өте қиын су жоқ. Енді біртіндеп мынау қыстақтағылар құдық соғып жатыр. Құдықтан суарады қазір малды. Соңғы кезде мынау 4%, 6% кредит алып, жеке шаруашылығымен айналысып жатқандар бар. Биылдың өзінде 7 кәсіпкер кірісті. Соның біреуі мынау тігін цехын ашты, қалғандары малмен айналысады. Көбінесе қой, ірі-қара сатып алып, сонымен айналысады. Мына тас жолмен қатар өзіміздің ауылда Қабанов Асқар дейтін ағамыз бар. Осы ауылдың жергілікті тұрғыны, осы жерде туып өскен ағамыз. Сол енді ауылымызға осы келіп көптеген көмек тигізіп жатыр. 2019 жылы мынау мектеп жанынан ашылған шағын орталығымыз болды. Сол орталыққа шарбағынан үлкен ойын алаңы салып берді, өз қаражатына. Содан кейін мынау ауылымыздың бейтін қоршауға, сол бейтке дейінгі асфальт жол салып беруге өз қаражатымен көптеген көмек қызметін атқарды.
көптен бері мынау фельдшерлік пунктіміздің фельдшері және ауылдық участок полиция инспекторының тұрақтауына байланысты биыл енді жоспарлап жергілікті бюджеттен 20 миллионға 2 пәтерлік үй салынып жатыр. Енді бұл енді бастағандарына 2 айдың төңірегінде уақыт болды. Енді ауылда барлығы 120-дай жұмыссыздар бар еді. Соның ішінен 7-8 адам жұмыспен қамтылып жатыр. 3 айда уақыт қызмет атқарып жатыр. Бұл енді ауылымызға болып жатқан үлкен көмек. Бұл енді мамандардың тұрақтауына да жағдай жасалып жатыр. Осы 5-6 жылдан бері жас мамандар келеді, үй мәселесі шешілмеуіне байланысты тұрақтамай жүреді. Енді биылдан бастап тұрақтайды ғой деп ойлаймыз. Декабрьдің басына дейін аяқтауға тиісті. Енді ішкі жұмыстары қалды, сырттай тұрғызылды барлығы да. Енді ішкі жұмыстары жылу өткізу, газын беру, тағы сол құрылыстық жұмыстары қалып тұр. Жаңабұлақ ауылының кез келген тұрғыны бұл отбасын жақсы таниды. Сұрасаңыз жол көрсетіп жөн сілтейді. Бізде Оразымбетовтер үйін адаспай таптық. Осы тігіс тігіп, іс тігіп, әжемнен, мамамнан қалған өнер, қол өнер үйренген. Іс тігем, жас кезімнен тігем, қазір енді сол жұмыстан қалып қойғасын, қолға алып осы қыз жасаумен айналысып жатырмын. Әкімшіліктен хабарласып, кеңес алып, сосын дегеніне жұмыспен қамту орталығына барып кездесіп, осылай бастама қайтарымсыз грант беріледі екен, соны немен бизнес бастаумен оқып, сертификат алып, осы қайтарымсыз 555 мың ақша алып, солмен бастап кеттім. Енді ең керек зат машина іс құралдар ғой, мата, соларды алып, енді алдынан да тігем, сол жұмыспен айналысып кеттім. Қонақ бөлмесін тігін цехына айналдырып, кәсіп жасап, тірлігін оңалтқан отбасы үкіметтен алған қаржыға тігін машиналарын сатып алған. Ғимарат алып, кәсіп аясын кеңейтуге, несие алуға кепілге қоятын үй-жайдың реті болмай жатса да, әзірге тігіншілікке баулыған көмекшілері мен тапсырыс берушілердің көңілінен шығуда. Қожалықтарда неде шаруашылықпен айналысатын жақындарымыз, достарымыз, көршілеріміз бар, солардан жүндер жинап келіп, жазда енді жүн жудық, күн ыстықта сол. Жүн жуып, түткізіп, ауылда жүн түтетін апалар бар, соларға түткізіп, қыз жасауды енді бидайлығына салып, бидайлықпен де сатып, пайда көрдік енді. Құрақпен сол қыз жасауды жинақ қылып шығарып қыздарға. Заказ бойынша енді сұраныс бар, қыздар енді тұрмысқа шығып атқан қыздар енді ұрпақтан жалғасып келатқан дәстүр ғой, қыздарға қыз жасау береді. Соны жасап, сонымен айналысып жатырмын. Енді оңай емес, бәрі еңбектің арқасында ғой. Мына паутина кли деп аталады. Матаға жапсырамыз. Матаға жапсырып, қағазы бар, өзінің жапсырып, матаға жапсырғаннан кейін лекалмен үлгісін түсіріп аламыз. Үлгісін түсіргеннен кейін мынандай үлгіні қиып аламыз. Оны сосын мынандай ақ матаға жапсырамыз. Жапсырғанда, осылай тұрғанда, енді мына марлемен қойып, үстінен үтікпен бір басқанда, ол күшті ол жабысып қалады. Мынандай ол жабысады. Сосын шетін андай зигзаг машиналарымен зигзагтап тігеміз. Қыздарым тігеді, қыздарым қият. Осындай әдемі ойы болып шығады сосын. 6 көрпе, 4 көпшік, 1 шай көрпесі бар. Жинағы 120 мыңға беріп жүрміз қазір. Енді қазір менде жүнім бітті, сезонға байланысты. Енді тек тыстарын тігіп жатырмын. Енді ұзағымен 1 жұма, 2 жұмада тігіп бітірем заказдарымды. Осы қыздарымның нелерін көмегімен енді жалғыз өзім жасай алмаймын. Қыздарым бар өзімнің енді. Аллаға шүкір, 3 қызым бар. Үшеуі де көмектеседі, тігеді. Енді сосын достарымның келіндері бар, мына қайнапамның келіні бар. Бәрі де тігеді, қият, көмектеседі. Еңбек керек тек, иә. Еңбектенсең, жайлап бәрі де болады. Тынымсыз еңбектену керек.
шаршамау керек, қиналмау керек. Алғашқыда шаруасын жеке бастаған кәсіпкер күні бүгін жанына 3 адамды алған. Мұндағы тігіншілер де өзі секілді көп балалы аналар. Өте тәжірибелі мамандар. Ортақ мақсаттағы істе бірігіп жұмыс жасап, үйренуден тартынбайды. 6 көрпе отырғышқа жаңа не жасап жатыр, көрпеше, кішкентай. Бұл жаңа құдық деп аталады. Бұны құдық көрпе деп аталады, бұл көрпешеміз. Бұны каждый жаңа құрастырады, бұны қиып алып. Сосын бұл ауыл тұрғынына жасап жатыр заказымыз. 6 көрпеше заказ берген. Жаңа қыздар осы жерде құрастырып жатыр. Сосын бізде жұмыстарымыз көп, енді мынандай көрпені де осылай құрастырады, каждый тігіп бәрін. Осыны неше түрлі тігеді де қыздар. Осыны неге көрпеге апарып құрастырады. Бұл құрақ көрпе деп аталады. Бізде қазір 3 қыз жұмыс жасап жатыр ана жақта, тағы ол біреуі жастар практикасымен келген. Екеуі менің тігіншілерім. Сіздер үйлеріне бар, отбасына тамағын беріп кеп, қайтадан түнде де жасаймыз кейде заказымызды бітіру үшін. Тапсырыстар көп енді былай қарап тұрсаң. Бізде ауыл тұрғындары не алып келеді, замок салу, шалбарын балақ қайыру, сондай жұмыстарда бар. Әртүрлі келеді, көйлек қысқарту, көйлекті жөндеу, куртканы жөндеу. Сосын бір көрпені мысалы біздер бір жұмада бітірсек, келесі заказды уже бастай береміз біздер. Бұның ең қиыны оюды алады да қыздар, каждый қиып аккуратно. Сосын бұны өтекпен неге бастырады, сосын тігу қиын мынаны айналдырып тіккенше бәрін. Нұрдәулет тігін цехында тапсырысқа сай көрпе, төсек, қыздардың сәнді көйлектері, қалыңдық киімі, тағы басқа тігін бұйымдары дайындалады. Қажетті шикізаттар облыс орталығынан тасымалданады. Істі ең бірінші еңбекпен қамту атамекен бағдарламасымен 505-пен бастадым, 505 мың теңгемен. Машинкілер алдық. Қазір үлкен тапсырыстар бар бізде, көрпелер, көрпенің тұстары. Сосын басқадай жапқыштар әкеліп жатыр, төлдер әкеліп жатыр, қысқарту, оны қазіргі кезге нету, дизайнын бөлек жасау. Енді болашақта үлкен 20-25 грантқа қатысып жатырмын. Содан лазерный аппарат алып, үлкен машинкілер алып, мынандай. Қазіргі кезде мынау бір тігіспен тігеді. Қазіргі кезде машинкілер шығып жатыр, мынаны да атқаратын шығып жатыр. Бір машинка бәрін мыналарын істеген бір не атқарады. Сондай машинкілер алғым келіп отыр қазір. Енді оған ақша әлі бөлінген жоқ, бірақ гранттарға қатыстым. Сол ақшасы алғаннан кейін нетем. Үлкен машинкілерді аламын. Шолпанның көмекшілері жолдасы мен балалары. Қолының ебі бар отағасы цехтағы қондырғылардың ұсақ түйек жөндеуін реттесе, балалары тапсырыс көбейген тұста аналарына қолғабыс жасайды. Мұның зор көмек екендігін өзінен өзі түсінікті. Кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеру оңайға соқпас. Үнемі ізденіспен даму үстінде жүретін жан өзін өзі жетілдіріп отырады. Осы тұрғыда орталықтағы мамандар өткізетін шеберлік сағаттарына үнемі қатысады. Жолдасым бар, 4 баланың әкесі, өзімде 4 баланың ең алды биыл колледжге түсті, 9 бітіріп. Осы жұмысымда осылай жасап, әлі де осылай үлкейткім келеді, үлкен машинкілер алып, енді өте қымбатты емес, орташа немен ұстап отырмын. Өздері айтады, қалаға барғанда, анау қымбат екен деп. Құрсын ауылға тіктірейік деп алып күледі өздері. Менде енді жұмасына 5-ші оқуда әйелдер көп бала анамен, мүгедектерге тегін қызметім бар. Кейде үйде мүгедектері бар, үйде қозғалмайды. Соларға барам, машинкамызды алып, бір қызымды ертіп алып, барып тігетін, тігіп, сосын тылда жасайтын Жамал деген апамыз бар, оның өткенде көрпелерін бәрін қаттап беріп келдік. Солай нелеріміз бар, енді тегін қызметтеріміз істейтін. Маталарын әкеліп қояды, айтады, менде мынандай не етемін деп.
сол жұмасына жаңағы 5-ші оқуға келтіріп барамыз соған. Келешекте тігін цехын ұлғайту межеде бар. Әрине, мол қаражат керек. Оған мезгіл төреші. Бірақ қазіргі аяқ алыстары жан жадыратады.